Тәуелсіздік жылдары өңірлерді ауыз сумен қамтамасыз ету үшін 540 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалды. Алайда көптеген елді мекендерде халық таза ауыз суға қол жеткізе алмай отыр. Осылай деген сенат спикері Дариға Назарбаева ауыз су бағдарламаларын сынады. Депутаттардың халықпен кездесуі барысында тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғырту саласына жиі сын айтылды. Жалпы ауылдық округтердің 95% дотациялық және жоғарыда тұрған бюджеттерден алынатын трансферттермен қаржыландырылады. Бұл дегеніңіз жыл сайын 98 миллиард теңгеге жуық қаржы. Ал нәтиже қандай? Ол адамдардың тұрмыс деңгейіне оң әсер етті ме? Неліктен кейбір жерлерде сұраныс болмаса да көп қабатты үйлер немесе сәулетті мектеп ғимараты салынып жатыр? Шынына келгенде сол өңірде үш ауысымда жұмыс жасап жатқан мектептер аз емес. Халық ертең емес, тап бүгін оң өзгерістер күтіп отыр, деді жоғары палата басшысы. Осы ретте ауыл, кент, ауылдық округ, аудандық маңызы бар қалалар деңгейінде жергілікті өзін-өзі басқаруды енгізу оң өзгеріс алып келуі тиіс. 2020 жылғы 1 қаңтардан 1360 округте бюджеттің 4-ші деңгейі енгізіледі. Сенаторлар болса, мәслихат депутаттарына үміткерлерді іріктеу критерийлерін әзірлеу керек деп отыр. Міндетті түрде мәслихат депутаттарының Қазақстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясында оқытылуын енгізуді ұсынамыз. Депутаттар үшін тиісті жағдай жасау керек. Мәслихаттар хатшыларының еңбегіне ақы төлеу мәселесі осы күнге дейін шешілмек келеді.